اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عيني وأصلح لي شأني كله. اللهم لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عيني وأصلح لي شأني كله. اللهم لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عيني وأصلح لي شأني كله. اللهم لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك. Biraz bu video fotoğraflarımı biraz. Екі жақ, машалла. Ата-ана, Есен және аялым. Есеннің ата-анасы. Сіздер, аялымның? Машалла. Қуаныштарыңыз құтты болсын. Құдалықтарыңыз Алла мың жылдық қылсын. Жастарыңыз бақытты болсын, иншалла. Екі өтініш болады. Бірінші, ұялы телефондарымызды осы режимге қояйық, баршамызда. Қазір шыр-шыр етпесін. Екінші өтініш, қыз балалар, әйел зат шаштарымыз жабамыз, мешіттеміз. Кішкентай дресс-код сақтайық. Алланың үйіне келдік. Орамалдың функциясы шашты жабу. Сол кезде ол орамал болады. Фото-видео рұқсат жақсап тұрып түсіңіздер, Дайынсыздар ғой? Дайынбыз. Қорқпайсың ғой? Жоқ. Бастаймыз. Алхамдулиллахи раббил аламин, ассалату вассаламу аля расулина Мухаммадин ва аля алейхи ва асхабихи ажмаин, алхамдулиллахи раббил аламин. Амма баъд, құрметті мұхтарам жамаат, қадірменді ата-ана, туған туысқан, жора жолдас, куалар, Есен мен аяулым, Алла қадамдарыңызды сауаптан жазсын, ниет қабыл болсын, көтерейін деп жатқан шаңырақ биік кереге берік болсын. Амин. Ислам шариаты бойынша некенің 5 шарты бар. Сол 5 шарт орындалғаннан кейін, иншалла, балаларыңыз ерлі зайыпты, халал жұп болады, бір-біріне адал болады. Бірінші шарт өздеріңіздің мұсылман екендеріңізді дәлелдеу, екінші ризашылық келісім, үшіншісі ол куалар, баршаңызда куасыздар. Некенің 4-ші шарты махр, яғни сыйлық, қыз бала өз жігітінен сыйлық сұрайды, сондықтан да қалыңдық аяулым ойланып отырыңыз, не сұрайтыныңыз, дайындалып отырыңыз, сөйтіп некенің 5-ші шарты хұтпа оқылып неке аяқталады. Бірінші шартына тоқталатын болсақ, Мұратбекұлы Есен, мұсылман екеніңізді дәлелдеп берсеңіз. Алхамдулилlah, мұсылманмын. Құдайға шүкір, енді дәлелдеп берсеңіз, калиманы айт. Ла илаха иллаллах, Мұхаммад Расулаллах. Алла разы болсын. Жаттауға керек Есен, жақсы ма? Паспорт мұсылман. Сәулетбек қызы аяулы, мұсылман екеніңізді дәлелдеп берсеңіз. Алхамдулилlah, мұсылманмын. Ла илаха иллаллах, Мұхаммадан Расулаллах. Алла разы болсын. Бірінші шарт орындалды. Некен енді екінші шарты ризашылық келісім.
Сондықтан да шариатқа сүйене отыра ең бірінші ризашылықты қыз баладан сұраймыз. Сәулетбек қызы аяулым, осы өмірдің ыстық суығын аштап, өзіңізді Мұратбекұлы Есенге өмірлік жар болуға, некелі жұп болуға ризамысыз? Ризамын. Мұратбекұлы Есен, Сәулетбек қызы аяулымды ислам шариаты бойынша Құдай алдында некелі жұп қылып алдыңыз ба? Алдым. Жоқ, дауыс естілмей қалды. Алдым. Машалла. Куәстер ма? Некенің екінші шарты орындалды. Ризашылық бар. Үшінші шарт ол куәлар сіздер баршаңызда біздің артымыздан қазақша сөздерді қайталап 2 жасқа куәлік берейік. Келістік па? Куәміз. Үшкен эмоция қосыңдар, қуаны бұлай. Келістік па? Куәлікке жүреміз. Куәлікке жүреміз. Қиямет күні Алланың алдында Мұратбекұлы Есен, Сәулетбек қызы аяулым, ислам шариаты бойынша некелері қиылғандарына куә боламыз. Алла разы болсын. Ал некенің үшінші шарты орындалды. Енді төртінші шарт, ең қызық шарт, ең керек шарт, ол махр, яғни сыйлық. Сондықтан да қалдық аяулым, бүгін сіздің күніңіз, не сұрасаңыз да өз ixtiyarыңызда, аспандағы жұлдыз бен айды сұрамасаңыз болды, қалғанның барлығын сұрауға хақыңыз бар. Әрине Есеннің түсіп өтетін нәрсесі болсын. Яхта, вертолет, джет, бәленбай квартира сұрамаймыз. Дәл өзіңізге жеке басыңызға заттай құнды махрға Есенне алып берсін. Алтын комплект. Алтын жиынтық неше заттан тұрады? Кішкене нақты болсын. 3 сағаттан. Мұратбекұлы Есен, Сәулетбек қызы аяулымға некенің махрына алтын жиынтықты 3 сағаттан тұратын махрға алып бересіз бе? Алып берем. Дауысы жақсы шығып жатыр. 4 шарты орындалды, махры бекітілді. Енді некенің 5-ші шарты хутба дұғасы. Соған ден қойып тыңдап отырыңыздар. Алхамдулилlah, алхамдулиллахи раббил аламин, ассалату вассаламу аля расулина Мухаммадин ва аля алейхи ва асхабихи аджмаин. Walhamdulillahi rabbil alamin. An-nikahu sunnati faman u'iba an sunnati falaysa minni. An-nakihu raghib wal-mankuhatu marghubatun al-mahru ala ma taradaya. Wa aqulu qawli hadhihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Ya Rabbana Karim. Өзінің ризалығы үшін Алланың құттықтауына қадам басып, некелерін қидатқан Мұратбекұлы Есен, Сәулетбек қызы аяулымның Алла көтерген шаңырақтарыңызды биік, керегелеріңізді берік етіп, тату-татты ғұмыр кешкізіп, балалы шағалы үбірлі-шүбірлі қылып, отбасыларыңызға Алла күліп ойнайтын бақыт береке бергей. Аллаху акбар. Қайырлы құтты болсын. Некелеріңізді Алла Тағала мұбарак етсін. Бақытты болыңыздар. Осы сәттен бастап мойындарыңызға міндеттер жүктелді. Есен, сенің міндетін енді напақа тауып керек, асырау керексің. Үйін, киімін, тамағын тауып беру сенің міндетің. Аяулымның міндеттерін айтатын болсақ, онда қазір күн батады. Өте көп, сондықтан да тастай батып судай сыну керек. Есеннің шаңырағына бату керек. Жай сөзбен айтқан уақытта сол жаққа енді родной болып кету керек. Өздеріңізді баққан ата-аналарыңыздың батасын алыңыздар. Осы кісілердің көңілінен шығу міндеттеріңіз. Ата-ана үлкен кісі болғасын кейде сөйлейді, ұрсады, ренжейді, олардың хаққысы бар. Сіздердің ол кісілермен ұрсуға емес, даже ренжуге хаққыларыңыз жоқ. Бір нәрсені біліңіздер, ата-анаға не көрсетесіңдер, тура соны балаларыңыздан күтіңіздер. Тура сондай күйеу бала, тура сондай келін келеді. Мешітіміздің некеге тіркеу кітабына қол қою рәсіміне көшеміз. Кәне бисмиллах деп, Есен, ойландың ғой, Ойландым. бисмиллахыңды айт. Бисмилlah. Телефонға алыстаймыз. Келін бала қол қойсын. Кәнеке. Енді куалар қол қояды. Мына жерде. Кәне беріңіз. Сонымен Есен махрға не алып берем дедің? Алтын комплект. Мына жерге тіркеп қояйық. Алтын жиынтық. Неше заттан тұрады? 3 сағаттан. 3 заттан, Машалла. Ал мешітімізден берілетін діни неке куәлігі жастарға табысталады. Бұл куәліктің
оң жағында Құран аяты бар. Сондықтан да аяқ асты қылмай жоғары жаққа сақтаңыздар. Заманауи куәлік болғасының астында QR коды тұр. Құдай қаласа бір-екі күнде қай мешітте кім қиды, кім куә болды деген ақпарат QR-ларыңыздан шығып тұрады. Хайырлы құтты болсын есен, бақытты болыңыздар. Екінші қолмен ұста. Мына жаққа мәз болып қарап отырамыз. Келін бала жақындаңыз, е? Мәз болып қарап отырайық. Тезет қолымды қысып жатыр жүр. Олды ма? Мынау отбасы бақыты деп аталатын алақандай кітапша сіздерге табысталады. Отбасылық ереже, устав, инструкция, сен істе, мен істе деген әңгімелер болмайды. Өте жұқа. Ашасыздар да оқып. Мынау мен істейтін нәрсе екен деп уже үндемей істеп кете бересіздер. Ұста. Тағы ма? Жоқ, жай енді былай. Бірдей болып кетпесін. Фотограф келсеңші. Мына бала. Енді жасыл құжатты ортаға ұстаймыз бірге. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның отбасыға байланысты біраз нәрсе бар мына кітапта, оқу керек. Иншалла пайдасы болады, берекесі болады. Республикалық бас мешіттен бұны сіздерге сыйға тартамыз, қабыл алыңыздар. Қараймыз. Көтерілген шаңырақ биік, кереге берік болсын, тату-татты ғұмыр кешіңіздер, бақытты болыңыздар. Екі жаққа бірдей болыңыздар. Аялым енді Есеннің сөзі сіз үшін заң. Осы кісінің шешімі шешім. Қантты қара дейтін болса, қандай болады? Қара. Куастар ма? Есен мәс жоды. Есен менің сөзім заң деп, 18-ші ғасырет қылмаймыз, енді аманат қылып алдын аялымды алақанда ұстап өту міндетін. Алла бар жақсылықтарға ие қылсын, тату-татты ғұмыр кешіңіздер, бақытты болыңыздар, балалы шағалы үрлі-шүбірлі болыңыздар. Ең бастысы бір-біріңізді сыйлап өтіңіздер. Алла Тағала көтерілген шаңырақты биік, керегені берік қылсын, бақытты болыңыздар. Ал ата-ана құттықтаймыз балаларды, бар ата-анаға барыңдар. Таста телефондан бар ата-анаға бірінші. Тұр көк. Мына не нәрсе? Тағамыз ба? Не ма? Екеуі де алтын ба? Күміс пен алтын. Екеуі де күміс па не? Или мелі золото? Сіз үшін нақты. Екеуі алтын ба? Күміс па? Алтын ба? Жоқ, мен онда соучастник болмаймын. Ер адамға алтын болмайды. Шашу, кәне, шашу жинап алыңыздар. Жоқ, сол уақытын қарапша, енекенің рахметі болады, сонымен болды. Некеңді шашу. Алла разы болсын, апа. Жоғысты болсын. Әмин. Осы жерде ме или қолға түсіреміз? Қолға шығайық, конечно. Sağ olun. Көктемнің салтын бозып, сол көктемнің антын бозып, саусағыңа тағыпсың ау алтын жүзік. Сұлу жүзің нұрдан алған, сыңғыр күлкің судан алған, ханшайым мен ертегіммен жырдан алған. Жанарыңды мұңнан алған, сөздеріңді сырдан алған, неге басқа біреу